Қазіргі уақытта коронавирус инфекциясының бұқаралар арасында анықланып отырғаны айрықша жағдайға және де ітібарлы болуды талап етпекте. Өткеріліп отырған рейд жұмыслары кеселену санының кескін көбейіп кетуіне жол қоймау. Бұқараларды әкімшілік жауапкершілікке тарту арқалы оларды тәртіпке шақыру. Орынларда инфекцияға қарсы күресу жұмыстарын көзден өткеруден ібарат. Міне осы мақсатта Қожайлы диқан базарында нәубеттегі рейд өркемдестірілді. Іші топар ағзалары диқан базары аймағындағы сауда һәм қызмет көрсету орынларын көзден өткерді. Үйренулер дауамында бірқатар сатушылар карантин қағидаларын сақламастан, яғни медициналық жүзін қаплары қолқаплардан пайдаланбастан сауда ісілеп атырғанлығы анықланды. Сондай ақ айрым сауда орынларында вирустан қорғану бойынша басқа да талапларға әмел етілмей атырғанлығы үшін оларға ескертулер берілді һәм баяндамалар түзілді. Базар аймағы бұқаралар әбден тыс жиналатын жәмиетілік орынлардың бірі. Сондықтан бұл жерлерде бұқаралар жүзін қапларынан пайдалануда елі де ітібарлы болуы талап етіледі. Рейд тауымында бұл қағидаларды менсінбестен жүзін қапларын тақпай жүрген бұқараларда ұшырасты. Осы орынның өзінде олар іркуге алынып баяндамалар түзілді. Рейд жұмыслары дауамында базар аймағында карантин қағидаларына әмел қылмастан жеке қорғану ніқапларын тақпай жүрген бір қанша бұқараларымыз анықланды. Базар аймағында азық-ауқат дүкендерінде істеуші қызметкерлеріміздің жеке қорғану ніқапларын тақпастан һәм перчаткілерін тақпастан сауда жұмыстарын алып барып жатқаны анықланды. Бұл бойынша карантин қағидаларын бұзған бұқаралардан түсіндіру жұмыстары алынды һәм тиісті шаралар қолданылды. Карантин уақытында бұқараларымыздан беймезгіл, себепсіз, мақсатсыз көшеге шықпауын, һәмде шыққан жағдайда карантин талапларына әмел қылған жағдайда шығуын ілтимас етіп қаламыз. Соңғы күндерде мемлекетіміздің бірқатар уәлаятларында бұқаралар арасында инфекция жұқтырып алу жағдайлары артып баратыр. Кеселлену темпі осы барыста өсіп барса, эпидемия хауыз алуы және де күшейеді. Солай екен, өзіміздің һәм өзгелердің денсаулығы үшін карантин қағидаларын қатаң сақлаған алда тәртіп қағидаларға әмел етейік.